Армысыздар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы шығыс септік. Тема нашего сегодняшнего урока – исходный падеж. Шығыс септік используется для указания на исходный пункт действия субъекта или на то, из чего изготовлен объект, и отвечает на вопросы «кімнен», «от кого», «неден», «от чего», «из чего», «қайдан», «откуда». Существительные в исходном падеже принимают окончание «дан», «ден», «тан», «тен», «нан», «нин». После гласных, а также после букв «л», «р», «у», «и», «ж», «з» добавляем окончание «дан», «ден». Например, «Сен қайдан келесің?» Откуда ты идешь? Дәріханадан, из аптеки. Емханадан, из поликлиники. Үйден, из дома. Кездесуден, со встречи. Үстел неден жасалған? Из чего сделан стол? Үстел ағаштан жасалған. Стол сделан из дерева. После глухих, а также после звонких «б», «в», «г», «д» добавляем окончание «тан», «тен». Приведем пример. Сіз қайдан келдіңіз? Откуда вы пришли? Мен сабақтан келдім. Я пришел со школы. Мен жұмыстан шықтым. Я вышел с работы. Мен қонақтан келдім. Это буквально обозначает, что я был в гостях. Шымкенттен келдім. Приехал из Шымкента. Жиһаз неден жасалған? Из чего сделана мебель? Ағаштан жасалған. Сделан из дерева. После притяжательных окончаний третьего лица «с», «с», «а», добавляем «нан», «нен». Мысалы, сіз қайдан келдіңіз? Откуда вы пришли? Сауда үйінен келдім. Из торгового дома. Сән салонынан шықтым. Вышел из салона красоты. Абай көшесінен өттім. Я прошел через улицу Абая. Итак, мы запоминаем окончание. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.